Құрметті Назарбаев атындағы зияткерлік мектебінің оқушылары мен ұстаздар және ата-аналар, сіздерді 1-ші қыркүйек білім күнімен шын жүректен құттықтаймын. Дәл осы күннен бастап алғашқы қоңырау үнімен әрбір адам өмірінің жеке тұлға және азамат ретіндегі қалыптасу кезеңі басталады ғой. Сіздерге осы бүгінгі ерекше жайма шуақ күні жақсы көңіл-күй, жаңа жетістіктер мен шығармашылық табыс, жаңа бастамаларыңызға сәттілік тілеймін. Жаңа оқушылы жетістіктерге толы болсын. Құрметті ұстаздар, айналайын оқушылар, білім күні құтты болсын. Жаңа оқу жылында өздеріңнің алдарыңызға қойған мақсаттарыңызға жетіңіздер. Бір жағынан сіздерге қарап мен қызғанам. Себебі біз мектепте оқыған уақытта 90-шы жылдары Назарбаев зияткерлік мектептері сияқты мектептер болмады, тапшы болды. Міне сіздер қазір өздеріңіздің білімдеріңізбен осындай мықты мектептерге түсіп, ұлағатты ұстаздардың алдын көріп, білім жинап, білік жинап, өнер үйреніп, тамаша өсіп келе жатырсыздар. Болашақ сіздердің қолдарыңызда, болашақ білімді жастардың қолында. Сондықтан әр сағаттарыңызды, әр күндеріңізді білімге арнаңыздар. Білім сіздердің болашақтарыңызды жарқын етеді. Құрметті оқушылар мен ұстаздар, баршаңызды бүгінгі білім күнімен шын жүректен құттықтаймын. Республикадағы ең үздік білім ұясы Назарбаев интеллектуалды мектебінде оқу баршаңызға айрықша жауапкершілік жүктейді. Сіздер мыңнан үздік шыққан үлгілі шәкіртсіздер. Енді еліміздің ертеңі үшін қызмет ету жолында дарынды тұлға болып қалыптасуларыңыз қажет. Осы білім алу жолында сіздерге ең бастысы сәттілік, амандық және жақсылық тілеймін. Мереке құтты болсын. Шымкент қаласының Назарбаев зияткерлік мектебін ұжымын шын жүрегімнен жаңа оқу жыл басталуымен құттықтаймын. Сіздерге бар жақсылық тілеймін. Әрқашан да жоғарыдан көріне беріңіздер. Сіздердің шәкірттеріңіз елдің сенімін ақтайтын ел мақтаныштары бола берсін. Отбасыңызға тек қана табыс, бақ, береке, қуаныш тілеймін. Ұлы Абай атамыз айтқандай, адамның көңілі білімге шын мейірленсе, білім ғылым өзі де адамға мейірленеді деген сөз бар. Сондықтан сіздер, жастар, әрқашанда білім жинауға асығып, тәуелсіз еліміздің игілі жолында ерінбей, шашамай оқуларыңызды озат бітіруге тілектеспін. Осы дарынды балалар мектебінде оқитын орын биыл түскен оқушыларға қадамдарын құтты болсын, сәттілік тілеймін. Жаңа оқу жылы баршаларыңызға толағай табыс, жақсы жаңалықтар көп болсын деп тілеймін. Құрметті Шымкент қаласының Назарбаев зияткерлік мектебінің ұжымы және оқушылары мен ата-аналары жаңа оқу жылымен құттықтаймын. Мектеп кеме, білім теңіз деп айтушы едік, бірақ әлемдегі жағдай бізді білімді мектептен емес, қашықтықтан алуға мәжбүрлеп қойды. Дегенмен сіздер еш мұңаймаңыздар. Үйде отырып ақ заман талабына сай ізденуге, білім алуға мүмкіндік бар. Сіздерге оқуда озат, табысты еліміздің азаматы болуларыңызға тілектеспін. Қадірлі құрметті Назарбаев атындағы зияткерлік мектептің ұжымы, қадірлі оқушылар, қадірлі оқытушылар, сіздерді мына 2020 жылғы біріншіден келіп жатқан оқу жылымен құттықтауға рұқсат етіңіздер. 2008 жылы елбасының үлкен жарлығыменен мына осы сіздердің оқып отқан Назарбаев зияткерлік үлкен мектебі, Назарбаев университеті, Назарбаев фонды, қоры мінекей ашылды. Сол арқылы бүгін таңда мыңдаған үлкен мінекей жастарымыз сол зияткерлік мектепте, Назарбаев университетінде үлкен білім алып, еліміздің өркендеуіне, оның үстіне мінекей келешектегі елімізді ары қарай алып баратын мінекей жастарды тәрбиелеуде жұмыстар жасап жатыр. Өте үздік оқыңыздар, келешектеріңіз алдарыңызда үлкен мол, соған үлкен табыстар тілеймін, бақыт, береке тілейміз, табыстан табысқа жете беріңіздер. Құрметті Шымкент қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің ұжымы және талапкер білімді жастар,
Мен Кеңес одағының батыры Сабыр Рахымов атындағы Шымкент республикалық жас ұлан мектебінің ұланы Қалымов Құралбай. Сіздерді күні кеше аталып өткен ата заңнамамыздың 25 жылдығы, жаңа оқу жылының басталуы және 1 қыркүйек білім күнімен шын жүректен құттықтаймын. Жаңа оқу жылында алатын шыңдарыңыз биік, жететін жетістіктеріңіз мол болсын. Біздің мектеп бірнеше жылдан бері сіздермен серіктес негізінде тәжірибе алмасып келуде. Білімдіден шыққан сөз талаптыға болсын кез деп ұлы ақын Абай атамыз айтқандай, біз талапкер жастар. Сіздердің көшбасшылық бағдарламаларыңыздан алатын тәжірибеміз мол екендігін айтқым келеді. Әлемде орын алып отырған келеңсіздіктерге қарамай, қиындықты бірге еңсеріп, еліміздің жарқын болашағы үшін бірге еңбек ететінімізге сенім білдіремін. Мереке тағы да құтты болсын.